Екібастұз қаласы әкімдігінде құрметті қонақтар, олар көп балалы аналар. Осы күні алтын құрсақты аналар ел президенті жарлығына сай өздеріне тиесілі наградаларын алады. Аяулы ханымдар, бүгін біз алтын алқа және күміс алқа айрықша наградаға ие болған аналарды құрметтеу үшін бас қосып отырмыз. Бұл марапаттар отбасылық негіздер мен дәстүрлерді нығайтқаны үшін, өскелең ұрпақты тәрбиелеудегі ерекше еңбегі үшін, ата-ананың асыл еңбегі үшін берілетін ерекше белгі. Көп жағдайда балаларды тәрбиелеу процесі аналарға байланысты. Әйел үшін бірінші бақыт денсаулық, екіншісі берік отбасы, үшіншісі өмірдің барлық саласында амандық. Отбасылық құндылықтар мен дәстүрлер әрқашан біздің қоғамның негізі болды және болып қала береді. Балаларды тәрбиелеу бұл еңбекқорлық, оны бағалауға тура келеді. Сіздің жұмысыңыз үшін балаларыңызға қанша күш жұмсағаныңыз үшін көп рахмет айтамын. Отбасының тату болуы, ондағы қарым-қатынастың өзара көмекке құрылғанын, ол ананың өз елінің патриоттарын тәрбиелеуге әрқашан күші мен парасаттылығы маңызды. Сізге және сіздің отбасыңызға денсаулық, құт береке және бақыт тілеймін. Үйіңізде әрдайым жайлылық, тыныштық және үйлесімдік орнасын. Жеті және одан да көп баланы дүниеге әкеліп, тәрбиелеп өсіріп отырған Надежда Джакупова мен Қабия Көнекбайға қала басшысы Алтын Алқа ілсе, алты баланың анасы Айнұр Қажғалиеваға күміс алқа табысталды. Сегіз балам бар. Иә. Сегіз балам бар, енді үшеу қыз, басқа сол. Өзім 77-ге келдім. Балаларымды тәрбиеледім жақсы. Бәрі жақсы, келіндерім де жақсы, өздерім ұқсаған. Сыйлайды балалар мені. Келіндерім күтеді. Алты балам бар. Үлкені 15-те. 9-ші класс оқиды. Құдай қаласа 9-дан кейін оқытсам деп жатыр. Енді кішкентайым 1.5-да. Күйеуім жұмыс істейді, водитель. 5 қыз, 1 ұл бізде. Ана жағынан тәрбие деп ойлаймын, әке жағынан жұмыс істеу, бала тәрбиесінде әкенің де енді воспитаниясы маңызды рөл ойнайды. Ел болашағы балалар, ал оларды дұрыс тәрбиелеу ата-ананың міндеті. Осындай көп балалы отбасылар балаларды тәрбиелеудің жарқын үлгісі.